Бас Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық келісім кеңесінің кезекті отырысы өткізіліп, сала бойынша өңірімізде атқарылған және алдағы міндеттер талқыға салынды. Сонымен бірге облыс аймағын көгалдандыру мен тазалығын арнап, тұрғындарға үндеу жарияланды. Қоғамдық келісім тек елді мекендерде ғана емес, ірі кәсіпорындар мен мекемелерде де құрылғаны мәлім. Бүгінгі таңда облысымызда 70-ке жуық кеңестер құрылған. Ондағы мақсат қоғамымыздағы түрлі мәселелерді жергілікті орындарда шешу болып отыр. Мәселен, кезекті кеңесте Сырым ауданында өткен жылы атқарылған жұмыстар мысалға алынып, талқыланды. Кәсіпорындар арасында стеклосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ірі ұжым ретінде және нәтижелі жұмыстар жүргізіліп отырғандығы да аталып өтілді. Сонымен бірге кеңесте діни экстремизмге қарсы іс-қимыл жөніндегі шаралардың тиімділігі туралы да кеңінен сөз болды. Кеңес соңында облыс орталығымен елді мекендерді көгалдандыру бағытында тұрғындарға үндеу жарияланды. Қоғамдық келісім кеңестеріне тарапынан үндеу жолданды. Ол жерде халықты жаңа деген мына өзіміздің елімізді көркейту, өзіміздің елімізге жаңа экологиялық жағдайда үлес қосу деген барысында кеңестердің бастамасымен теректерді отыру, абаттандыру, елімізді көркейту осы бағытта жаңа тапсырмалар беріп шешім қабылданды.